Когнитивный функциядағы түрлі өзгерістер, есте сақтау қабілетінің төмендеуі, Альцгеймер, Паркинсон ауруы, немесе мидағы түрлі ишемиялық аурулар, және де кардиологиялық аурулар, инфаркт, инсульт, бауыр аурулары, одан кейін өттегі тас, өттегі полиптер, өттегі застой, және де ұйқы безі аурулары, панкреатит, қант диабетімен болатын проблемалар, және де ер адамдардың, әйел адамдардың бедеулігі, одан кейін қуықтағы цистит, және де запор, ішектегі колиттер, және де бізде көбінесе пациенттердегі буын аурулары, аутоиммундық аурулар, әсіресе витилиго, немесе буын аурулар, ревматологиялық аурулардың бірден бір себебі ол кішкентай ғана органымыз қалқанша безінің функциясының төмендеуінен, тиреоидті гормондардың мөлшерінің аз болуынан болатын, және де аутоиммунды процестен болатын проблемалар. Сондықтан осындай егер проблемалар болатын болса, міндетті түрде дайретке өзіңіздің шағымдарыңызды жазсаңыз болады, міндетті түрде біз жауап береміз.